Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Табиғаттың тілсіз жауынан зардап шеккен Көкпекті ауылына төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко келді. Питание, проживание обеспечено, кому-то сняты квартиры под наем за счет. Қарағандыда қазына қаржысынан мүгедектерге көлемді қаржы бөлінеді. Қарағанды қаласындағы қорғаныс министрлігі әскери техникалық мектебінің 90 азаматы әскери ант қабылдады. Табиғаттың тілсіз жауынан зардап шеккен Көкпекті ауылына төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко келді. Елге көрсетіліп жатқан гуманитарлық көмекпен ауыл жағдайын көріп қайтты. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевпен бірлесіп құрылған комиссия жұмысымен танысты. 271 нысанды талқандаған су тасқыны 118 миллион теңге көлеміндегі тұрмыстық техниканы жарамсыз етті. 58 отбасын дымсыз қалдырса, 427-сін медицина көмегіне жүгіндірді. 5 адам қаза тапты. Оның ішінде Ұлы Отан соғысынан аман келген ардагеріміз де бар. 167 үй күрделі жөндеу жұмыстарын талап етсе, оған қазынадан 618 миллионнан астам қаражат бөлінген көрінеді. Іргедегі Астана Шығыс Қазақстан облысынан келген тонна көмекті айтпағанда, бүгінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарушы халық аянбауда. Апаттан соң тексеру ретінде келген Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрі Владимир Башкоға берген баяндамасында облыс әкімі Бауыржан Әбдішев атқарылып жатқан тірліктерді осылайша тізбектеді. Біз уәде еткендей гуманитарлық көмектен бөлек несесі бар 111 адамның несесін уақытша тоқтатып жатырмыз. Зардап шеккендердің қатарында 29 студент бар. Оның 19-ы жылдық оқу төлемінен босатылады. Күрделі жөндеуге келетін үйлерді жөндеп жатырмыз. 5 дүкен де бар оның ішінде. Наш Аким вот тоже ходит в столовую, вместе кушает, тоже смотрит, как еда. Гуманитарлық көмек беру орталығында қары шыққан киімдер мен үйілген тамақтар. Кәсіпкерлер мен қайырымды жандардан жиналған заттарды халық таңдап алуда. Ал үйсіз қалғандарды жатақханаларға орналастырып, қадағалау үстінде. Төтенше жағдайлар министрі ұлы халықтың жомарттығының арқасында еңсеміз тағы бір көтерілді дейді. Ал жаңа шатырға тұрғындар ағымдағы жылдың 42-ге дейін кіруі тиіс дегенді тіліне тиек етті. Сентябрю к первым холодам восстановить все жилье, чтобы граждане въехали в свои дома. И посмотрели мы места, где они проживают, питание, проживание обеспечено, кому-то сняты квартиры под наем за счет средств акимата. Айта кетейік, ауылдағы мүгедектер мен жұмыссыз жұртшылықты еңбекпен қамтуда қолға алынып жатыр. 213 тонна көмір беріліп, 1 мамырдан бастап құрылыс жұмыстары да басталатынға ұқсайды. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы. 3 жылдан соң елордамыз Астанада өтетін Экспо 2017 халықаралық көрмесіне дайындық жалғасуда. Білім бөлімі әкімшілігімен Сарыарқа дарын аймақтық ғылыми тәжірибелік орталықтың бастамасымен өткізілген шарада 80-ге жуық қатысушы ғылыми жұмыстарын халық назарына ұсынды. Облыстық болашақ жобалар жарысы қаламызда 2012 жылдан бері өткізіліп келеді. Осы уақытқа дейін болған сайыстарда 28 адам өз жұмыстарын ұсынса, бұл шарада қатысушылар саны 80-ге жеткен. Тіпті араларында ауылдық округтерде оқитын оқушылар да бар көрінеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл сайыс жеңімпаздардың республикалық жобаларға қатысуына мүмкіндік болмақ. Мы надеемся, что в этом году тоже. Өткізіліп жатқан шараға Балқаш, Саран, Шахтинск тағы басқа қалалардан келген оқушылар қатысуда. Бұл жерде жақсы көзге түскен жеңімпаздар республикалық көрмелерге қатыспақ. Ғылыми жұмыстарын шыңдау мақсатында аталмыш байқаудың оларға берері мол. Сайыста оқушылар өздерінің ой елегінен өткізіп құрастырған жұмыстарын көрсетті. Бірі ток көздерін табумен үнемдеуді ойлап тапса, енді бірі қаламыздың экологиясын тазартуға қажет жобаларды ұсынған. Марстың үлгісін жасаған қарағандылық Ерхан Қабыл, ағымдағы жылы физика пәнінен Мәскеуде өткізілген сайыстың 1 орын жеңімпазы. Ол өзінің бұл жарыста да жеңетініне сенімді. Бұл жоба менің ойыма 2 жыл бұрын келді. Алдымен Марстың үлгісін келтірдім. Ол жақта жел болатыны белгілі, тіпті қатты соғатыны да анық. Сол жерде көптеген тоқ көздерін жинауға болады. Сайысқа түскендердің ғылыми жобаларын жергілікті физика, математика, биология ғылымдарының кандидаттары бағалады. Жеңімпаздар республикалық жарыстарға жолдама алды. Мақсат Бисенаев, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы.
Қарағандыда қазына қаржысынан мүгедектерге көлемді қаржы бөлінеді. Ал тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының жөндеу жұмыстарына 400 миллион теңгеден астам қаражат қарастырылуда. Осы және басқа да сұрақтарды мәслихат депутаттарымен қала әкімі Мейрам Смағұловпен бірге талқылады. Халық қалаулары алдағы 2 жылдағы бюджеттің жобасын талқыға салды. Оның ішінде республикадан түсетін қаржы да бар. Ол сомаға тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы модернизациясы бағдарламасы бойынша көп қабатты үйлерге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Жаңғыртуға 398 миллион теңге, жылу жүйесіне 455 миллион теңге берілмек. Ал қалған соманың қайда кететін қала әкімінің орынбасары өз түсіндіріп берді. На строительство жилья в связи с увеличением стоимости 1 квадратного метра жилья в рамках программы доступно. Қол жетінді баспана бағдарламасы бойынша тұрғын үй құрылысына 287 миллион теңге, Шахтер кенті мен Қошақар ықшам ауданының инфраструктурасына 765 миллион теңге, жұмыспен қамтуды дамытуға 4 миллион теңге бөлінеді. Әлеуметтік жағдайларға да қосымша қаржы есептелді. Ол кедей және аз қамтылған отбасылар, сондай-ақ бюджеттік қызметкерлердің жалақысын көтеру қажеттігі де ескерілген. Данным уточнением бюджета. Елбасының тапсырмасы бойынша 2014 жылғы 1 сәуірден бастап мемлекеттік қызметкерлердің айлық есеп көрсеткішін 10%-ға көтеру белгіленген. Сонымен қатар шаһарымызды абаттандыруда қала қазынасынан жол жөндеу мен арнайы техникаға да қаржы бөлінбек. Қалалық мәслихаттың депутаттары қосымша қаржыға Чкалов көшесіндегі Ахаж ауласын көркейтуге және мүгедектерге оған қоса білім мен мәдениетке бөлінетін қаржыға бірауыздан келісімін білдірді. Аталмыш сұрақтарды тұрақты комиссияның отырысында халық қалаулары үнемі көтеріп келген болатын. Жаңабек Нарф, Олжас Қабасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Атадан мал қалғанша тал қалсын. Қаламыздағы жекелеген ұйымдар мен мекеме қызметкерлері Жеңіс саябағында өткен жексенбілікте 100-ге жуық ағаш отырғызды. Жасалып жатқан егі шара Жеңіс күні мерейтойында ардагерлер мен қала тұрғындарын қуантпа. Жеңіс саябағын көгалдандыруда Қарағанды Маргенес жұмыскерлері мен салық департаменті банк қызметкерлері қолға алды. 60 алды қарағандылықтарға сыйы ретінде бухгалтер мен кассирлер отырғызса, Қарағанды Маргенес басшылығы 20 қайыңда қазға тартызды. Еліміздің ауасы нашар қалалар арасында Қарағанды үштікке кіретін анық. Ағаш жапырағы мен жер топырағы мен демекші қаламыздың әрбір тұрғын осындай шараларда қолға алып, тал егуді мақсат тұтса, таза ауамен демалуға мүмкіндік болмақ. Егісті көзмен көрген балалар ата-аналарына қол ұштарын созды. Талғат Мамыраев ағаш егу жыл сайын дәстүрге айналып бара жатқанына қуанышын жасырмады. Сегодня мы в рамках общегородского субботника. Бүгін біз жалпы қалалық жексенбілік өткізудеміз. Салық департаментіне бұл бастама жыл сайынғы дәстүрге айналып барады. Біздің басшылық 10 қарағай отырғызды. Қаламыз жасыл өңірге айналып жатса, жақсы болар еді. Ағаш егіп, ауаның тазалығына көңіл бөлсек, денсаулықты да бағалағанымыз.
Кеншілер шахарының табиғатын абаттандыру үшін 9000 гектар жерге ағаш отырғызу керек. Осы бастаманы қолға алған қала әкімі Мейрам Смағұлов пен аймағымыздың белсенді жастары бейбітшілік гүлзарында 100-ге жуық шырша көшеттерін отырғызды. Толығырақ тілшіміз баяндасын. Сенбілікке қала әкімімен қоса барлық тұрғындар да шыққан сияқты. Шахар тазалығына, қаланы көркеюіне бейжайы қарамайтындар бір тал босын отырғызып, өз үлестерін қосты. Бейбітшілік гүлзарына қала басшысы жыл сайын шырша отырғызады. Былтыр еккен шыршалардың 90% өсіп, ауламызға көрік беруде. Сенбілікте негізінде 60 мың халықтай үлесін қосып жатыр. Негізінде бүкіл мемлекеттер, мекемелер, жалпы ортақ бизнестер шығып жатыр. Бүгінгі сенбілікте 100 шыршаны осы бульвар мирада салып жатырмыз. Былтыр 200-ді салғанбыз, 90% өсті. Жыл сайын сенбілікке шығатын адамдардың саны арта түсуде. Өткен жылы 30 мыңға жуық адам шықса, биыл олардың саны екі есеге артқан. Қызу жұмысқа белсенді атсалысқандардың ішінде жоғарғы оқу орындарының студенттерін ерекше атап өтуге болады. Бүгінгі енді тазалық акциясы деп айтсақ, осы сенбілікте біздің белсенді студенттеріміз қатысып жатыр. Менің ойымша біздің студенттерге, біздің активистерге бұл өте пайдалы болады деп ойлаймын. Осында талдарды отырғызу әкімдермен бірге ол үлкен стимул деп айтсақ болады біздің студенттерге. Сондықтан да мен ойлаймын, осындай акцияларды көбірек істесек деп біздің қалаға, біздің студенттерге өте пайдалы болады деп ойлаймын. Сенбілікте шенділер 100-ге жуық тал отырғызды. Тағы 120 көшетті Майқұдық елді мекенінің 50 жылдығына орай саябақта отырғызу жоспарлануда. Талғат Қалиұлы, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Отау құрып, отбасы болу, артына ұрпақ қалдыру әрбір азаматтың парызы. Мансур Капкаев осындай міндеттің ауыр жүгін арқалап жүргендердің бірі. Өзі де әкесінің жолын қуып кенші болса, ұлдары да қасиетті дәстүрді жалғастыруда. Айранда үйіп отырған шаңырақ иелері Шахтинск әкімдігінің ұсынысымен облыс көлемінде өтетін мерейлі отбасы ұлттық сайысына қатыспақ. Мансур Капкаев үш баладан алты немере сүйіп отырған әке. 1965 жылдан бері Шахтинск өңірінде кеніште қызмет жасауда. Жары Зоя Леонидпен мектепте бірге оқып, соңында отбасы құруға бел буыпты. Таң атқаннан күн батқанға дейін уақытын жұмыспен өткізетін отағасы қос ұлының да кеншілер қаласының кеншісі болып жүрген мақтанышпен айтады. Сыновия. Олдарымның екеуі де техникумды бітіре салып кенішке жұмысқа тұрды. Осы уақытқа дейін кенішлік қызметтерін атқаруда. Біздің отбасымыздың шахтада істегеніне әкемнің 27 жыл өтілі болса, өзімнің 40, ал балаларымның істеп жатқанына 15 жылдың жүзі болды. Өзіміз кеншілер отбасы екенімізді мақтанышпен айтқым келеді. Мансур Капкаев асқарлы 60 жасқа толып отыр. Марқұм әкесінің 1932 жылдан бергі кеншілік қызметін атадан балаға қалдырған мұрасындай бағалайды. Отанасы болып отырған Зоя Леонидовна отағасының аман-есен еңбек қылып жатқанына шүкіршілік етті. Времени очень мало, только половина дня воскресенья. Жолдасым таңғы 6-дан кешкі 8-ге дейін жұмыста, әрине қызметінің қауіпті жағы да бар. Демалыс күні ғана немерелерімен бір қыдырып қалады. Қаншама жыл еңбек етіп жатса да оқыс жарақат алған емес, соған шүкіршілік етіп отырмыз. Михаил Капкаев 15 жыл бойы Таукен мамандығы бойынша қызмет жасауды. Атасы Мұхамметжан Капкаевтың ізін жалғастырушы үшінші ұрпақ. Бір ұл бір қыз тәрбиелеп отырған Михаил кеншілік жолы көп тер төгуді қажет ететіндігін атап өтті. Никогда легкой не была, всегда была сложной, трудной. Біз отбасымызбен кеніште істейміз, жұмыстың оңайы жоқ әрине. Алайда оның ішінде кеніште еңбек ету жолы бір басқа. Қиындыққа мойымай еңбек етудеміз. Михаил мен Зоя да отбасында үлгілі ата-ана болса, жұмыста беделді еңбеккерлер. Отбасында татулықтың бесігіне тербеліп, еңбекпен көзін ашқан балалары да мерейлі отбасының мерейін асқақтатып келеді. Мақсат Бесенаев, Олжас Кабасов, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті баспасөзінің бас маманы Қуаныш Медеубаевтың департамент орталығында қара жәшік кітабының тұсаукесері болып өтті. Полиция мен поэзияның өкілдері бас қосқан жыр кешінде бірнеше облыстық, республикалық жыр мүшәйраларының жүлдегері Қуаныштың әндері шырқалып, өлеңдері оқылды. Мерекелік жиынға жастар мен өнерсүйер қауым жиналды.
Қазақ тарихында батыр жыраулар егеулі найза мен үкілі домбыран қатар алып, қан майданда елін жаудан қорғаса, бейбіт күнде жауынгерлердің жігерін жанып, дұшпанға қарсы қайсарлыққа үндеген әмбек аян. Осынау ұлық дәстүрді жалғастырып, тәртіп сақшыларын жырлары мен патриоттыққа тәрбиелеп, ұлттық рухын оятуға атсалысып жүрген ақындардың бірегейі Қуаныш Медеубаев дейді ақын ағалары. Қазіргі алашымыздың, ұлтымыздың жас ұландары, өрендері осы полиция сапында жүрген әрбір қызметкердің бойында рух болу керек деп ойлаймын. Осы рух пен ұлттың жаңағы алаштың қасиеті нағыз патриоттық тәрбиелік мәнінің барлығы осы өлең арқылы, ақындар арқылы осы қарағанды деп ойлаймын. Осынау ұлы байтағымызды Алатау арқаның арасын ұшқан құстың қанаты жүгірген аңның тұяғы талатын сақи даланы тек рухпен ғана, қазақы рух, қазақы жігермен ғана қорғап болған батырлары болмаса, қорқақ бүкіл адамзат, ақымақ бүкіл адамзат, ақындары болмаса. Қуаныш 2013 жылдан бері Ішкі істер департаментінде қызмет атқарып келеді. Ақынның жырлары лирикалық және азаматтық тақырыптарға арналған. Бірнеше өлеңі әнге айналып, үлкен сахналарда шырқалып жүр. Полиция басшылығы шығармашылығына шабыт тілеп, әріптес ағалары автордың сөзіне жазылған әндерін орындады. Департамент басшылығының алдында өзінің ақындығымен, жалпы ұйымдастырушылығымен көзге түскен Қуаныш ұлдарымыздың сөзіне жазылған патриоттық әндер бүгінгі таңда республика көлемінде біздің облысымыздың атын шығарып жүрген анық. Қуаныш Медеубаев 1987 жылы қасиетті өлке Қарқаралыдағы Балқантаудың баурайында дүниеге келген. Көркем табиғат пен өлеңнің бесігінде тербеліп өскен ақынның шығармалары нәзік сезімді баурап, асау толқынның тамған тамшысындай төгілген шумақтары биік азаматтыққа жетелейді. Полициялық қызмет пен поэзияны қатар алып жүру екінің бірінің маңдайына жазбаған тағдыр, дейді республикалық Сақшы газетінің редакторы. Еске ол қарашай, мен тіпті түсімде де сені көрем жер құтты тас қалада. Тар бөлмеден іздеймін ескі ауылға тастап кеткен кеңдікті, ескі ауылда қалып қойған ел мақты. Мысалы, қылмыс пен полиция қызметінің қымқуы, тіршілігі, тынысын бәрін біле отырып, ақын болудың жүгі екі есе ауыр ма деп ойлаймын. Өйткені олар қанша дегенмен осы ортада жүреді, қанша дегенмен өмірдің екінші бір көлеңкелі жақтарын көзбен көреді, қолмен ұстайды. Ал соны ақын көзімен жеткізу шынайылыққа толы болады деп ойлаймын. Шайырдың жүрегімдегі хат, мен бір күні, шығыстың құсы атты бірнеше өлеңдері, жанарым, қара жәшік атты жыр жинақтары жарық көрген. Мұқағалиша айтқанда қасқырдан мейірім, тастанда тамыр іздеген тағдыры қызық халықтың өнерпазы полиция қызметкері болуы заңдылы қалам мен қаруды жанына серік еткен Қуаныштың да болашағынан зор үміт күтеміз, дейді әріптестері. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды қаласындағы Қорғаныс министрлігі әскери техникалық мектебінің 90 азаматы әскери ант қабылдады. Отанға деген адалдықтың белгісін ту еткендер 40 күн дайындық курсынан өтіп, әскери билет алды. Сонымен қоса тепсе темірзуші курсанттар Майқұдық ықшам ауданында тал екті. Былтыр Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңына сай әскери оқытылған резервті дайындау міндеттелген болатын. Негізінен мұндай балама қызметті қысқа мерзім ішінде 22-27 жас аралығындағы азаматтар меңгере алады. Бірақ бұл дайындықтан өту үшін әрбірі 200 мың теңге көлемінде ақша төлеу керек. Республика көлемінде былтырғы жылы 3000 азамат оқып ант қабылдаған көрінеді. 40 күн дайындық курсынан өткен әскери мектебінде осы ширекте 90 сарбаз шықты. Техникалық білімге жетік болған олар әскери билеттің болашағымызға берері мол, дейді. Бізге осы мектепті бітіргеннен кейін біз үлкен үміті да әскери орындарда барлық жерде жұмыс атқара аламыз. Бәріміз осы Қазақстан Республикасының қорғаныс күшіне қызмет етеміз. Дәстүрлі ант қабылдау рәсімі тал егумен аяқталды. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген құл болмайды, деп Бауыржан Момышұлы айтқандай, отан алдындағы борышты әскери билет үшін емес, әр азамат өз парызым деп түсінсе игі. Қарағанды облысы әділет департамент ғимаратында облыстық кәсіпкерлер палаталары өкілдерінің қатысуымен елбасының Қазақстан жолы 2050 бір мүдде бір жоба атты жолдауына ақпараттық насихаттау жұмыстарын өткізілді. Елбасының жыл сайынғы дәстүрлі жолдауы еліміздің болашағын жарқын қылуға, халық тұрмысын жақсартуға бағытталған.
Осыған байланысты жергілікті нотариаттар мен қорғаушылар және кәсіпкерлер қауымынан құралған жиында түрлі салалар бойынша ақпараттық насихаттан өзге сұрақ-жауап алмасу жұмыстары өтті. Ұйымдастырушылардың пайымдауынша, әдеттегі аталмыш кездесулер елбасының саясатын дамытуға өз септігін тигізбек. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың саясатын әрі қарай жалғастырып, дүниеге қамту үшін сол бір ойларын сұрауға қандай мақсаттары, қандай міндеттері бар екен, соны ортаға салу үшін, талқылау үшін шақырған болатынбыз. Енді менімше бүгінгі мынау жиналыста осы мәселелердің барлығы жан-жақты талқыланып жатыр деп ойлаймын. Бұндай шаралар әлі де болса жалғасын табатын болады. Жолдауда айтылғандай, бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолында елбасының айналасына бірігу, мәңгілік ел мұратымызға жетудің берік негізі екенін аңғартқан жиын әрі қарай жалғасын табатын болады. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осында. Егерде қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағай.